Цифрландыру үрдісі дамудың озық үлгісі. Бүгін Сарқан ауданда алғашқа цифрлық кеңсе ашылды. Жаңа форматтағы қызмет көрсету орталығы жаңа Қазақстан құруға ұмтылған қоғамға тарту. Мекеме ашылуы да жаңғырған республика күніне орайластырылды. Сарқан ауданда халыққа қызмет көрсету бөлімі 2008 жылы ашылған болатын. Республика күні мерекесіне орай халыққа қызмет көрсету бөлімі жаңа форматта цифрлық кеңсеге ауыстырылды. Барлығы заман талабына сай өзгеріп, жаңа цифрлық кеңсе ашылды. Халыққа қызмет көрсету кеңсесінің ашылуына азаматтарға арналған үкімет басқарма төрағасының орынбасары мен облыстық филиал директоры қатысты. Бұл жерде халыққа қызмет көрсету орталығының ғана қызметтерімен шектелмейді. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында қызметкерлері бар. Ол автокөлікте жаңадан алған азаматтар автокөліктерін рәсімдей алады. Үй жүргізуші куәліктерін қайталама алу мүмкіндіктері бар. Облыс Жетісу облысы болып бөлінгеннен бері осы Сарқан ауданының халыққа қызмет көрсету орталығында 3000 құжат, 3000 азаматтан өтініштер қабылданып, 3500 мемлекеттік қызмет түрлері көрсетілді. Мұнда қызмет түрлерімен қатар кеңсе дизайны да өзгертілген, яғни жасыл түспен белгіленген секторда халыққа дайын құжат беріледі. Ал сары түсте жылдамдық аймағы белгіленген. Демек, бұл секторда барлық қызмет түрлері 20 минуттың ішінде көрсетіледі. Мысалы, оған туу туралы анықтама беру, неке қию туралы анықтама, жылжымайтын мүлікке құқықтарды мемлекеттік тіркеу сынды қызметтер кіреді. Ал күлгін түсті бейнеленген аймақта әлеуметтік қызмет көрсетіледі. Ең қысқа мерзімде сапалы мемлекеттік қызмет алу үшін барлық қажетті жабдықтармен және цифрлық жүйелермен жабдықталған. Әрине, мына халыққа қызмет көрсету орталығы деген қарапайым халыққа өте бір жақсы нәрсе, көп пайдасы тиіп отыр. Қазіргі таңда мысалы үкіметіміз цифрландыру электронды үкіметке өтіп отырмыз, бұл қарапайым халыққа көптеген жеңілдіктерді көрсетіп отыр. Осы жерден қызмет алудың өзі көптеген адамдардың жұмыс барыс уақытын азайтып, жеңілдетіп отыр. Сонымен қатар, бұл орталыққа күніне 100-ден астам адам келіп, түрлі қызметпен анықтама алады. Айта кету керек, Сарқан ауданында іске қосылған цифрлық кеңсе бөлімшесі Жетісу облысында ең алғаш болып ашылды. Ведомство ақпарынша, келер жылы жаңа форматтағы халыққа арналған мұндай цифрлық кеңсе Панфилов, Ескелді және Қаратал аудандарында ашу жоспарда. Айыл Мысанцыбаева, Серік Базылхан, Жетісу арнасы, Сарқан ауданынан.